Армыстар Алаутел арнасында жаңалықтар ақпараттық қызметі студияда Аслан Бехмет бүгінге келіп жеткен жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. 10 мамырдан бастап Қостанайда көктемгі дәстүрлі су құбырларын үлкен қысыммен сынау басталады. Сондықтан қала тұрғындары 18 мамырға дейін ыстық сусыз қалмақша. Жылу компаниялары әлі нақты кесте айтылған жоқ, бірақ олар кезең-кезеңмен өшірілетіні белгілі. Биылғы жылы мамандар су құбырларын қысыммен сынауда өткізуге алаңдаушылық танытып отыр. Толығырақ келесі материалдан көріңіз. Дәстүр бойынша жылыту маусым аяқталғаннан кейін Қостанайда су құбырларын қысыммен сынау басталады. Ол жылу желілеріндегі импульстар немесе ақауларды анықтау үшін жүзеге асырылады. Биылғы жылы жылу компаниясы қаладағы көптеген үйлерді басқарудың жаңа түріне, мүлік иелерінің бірлестігіне көшкені ерекше алаңдайды. Жылу компаниясының бас инженері атап өткендей, бұрын ПКСК-да қысым кезеңінде жылу желілері үшін жауапты адамдар болған. Мүлік иелерінің бірлестіктерінде мұндай жоқ. Сондықтан КТК МИБ төрағаларынан мамандар табуды сұрайды. Ал жылу берушілер қажет болған жағдайда егжей-тегжейлі нұсқа олар беруге дайын. Бұл неге әкелуі мүмкін? Пәтерлерді су басудың қаупі, біз одан аулақ болғымыз келеді. Тері салдарлардан кейінгі сот процестерінен және тағы басқалардан аулақ болу үшін. Біз жаңадан пайда болған ұйымдарды, меп түріндегілерді, олардың сақтау үшін тиісті қауіпсіз шаралар туралы хабардар еткіміз келеді. Мамандардың айтуынша ең маңызды міндет үй ішіндегі жерлерді арматурамен сенімді түрде жабу және басқыштарды орнату, өйткені бұл қауіпсіздікке қатысты. Вячеслав Плотниковтың айтуынша мұны дайындаған адам жасау керек. Жылу компаниясы тұрғын үй қатынастары бөлімінен меп төрағаларымен кездесу ұйымдастыруды сұрайды. Бүгін таңда жылу берушілердің тағы бір проблемасы – халықтың берешегі, ал бұл аз сома емес – 1 миллиард теңге. Бұл ақша көп жұмыс істеуге болады, дейді мамандар. Кәсіпорын жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін жабдық сатып ала алмайды. Қостанай су және Қазтрансгаз аймақ сияқты негізгі жеткізушілермен төлем жасау керек. Бұл жөндеу жұмыстарының бұзылуына және ыстық сумен жабдықтауының шектелуіне әкелуі мүмкін. Сондықтан мен барлық тұтынушыларға бар қарыздардан уақытылы өтеуді сұраймын. Жылу компаниясының хабарлауынша Қостанайда ыстық су беру 10 мамырдан бастап тоқтатылады. КТК нақты кестесін әлі жариялаған жоқ, бірақ өшіру кезең-кезеңімен қаланың әртүрлі аудандарында болады. Бүгінде 18 мамырда қысыммен сынау аяқталатыны белгілі болып отыр. Қостанай облысының ақпараттандыру басқармасы алдағы жылдары өңірдегі байланыс пен интернет сапасы айтарлықтай жақсарады деп есептейді. Бұл бірқатар жобаларды жүзеге асырудың арқасында мүмкін болмақ. Сонымен қатар мемлекет тарапынан ғана емес, бизнес тарапынан да биыл ұялы байланыс операторлары облысқа 40 жаңа станция жеткізуге ниетті. Қостанай облысында сапалы мобильді және кең жолақты интернетке қол жеткізу мәселесін шешуге тырысуда. Бүгінгі күні ресми деректер бойынша облыстың 517 ауылының 161 ғана талшықты оптикалық байланыс желілерімен қамтамасыз етілген. Олар байланыс желілерін тартып жатқан астаналық және инвестордың көмегімен жағдайды жақсы жаққа өзгертуге тырысуда. Байланыс Жангелдин ауданының 8 ауылында пайда болады. Бұл тағы 9 ауыл жоспарланған. Геостационарлық емес спутниктік жүйелер технологиясы бойынша 4 ауылды интернетпен қамтамасыз ету бойынша пилоттық жоба іске қосылды. Бұл оңтүстік өңірлердің Милысай, Бидайық, Түйемойнақ және Қарынсалды ауылдары. Бұл ауылдар аудан орталығынан алыс орналасқан, сондықтан аталмыш ауылдық пилоттық жобаға кіреді. Шенеуніктер облыстың көп бөлігінде мобильді интернеттің сапасы әлі төмен екендігін жасырмайды. Ақпараттандыру басқармасы қолжетімді интернет жаңа республикалық жоба іске қосылғаннан кейін жағдай өзгеру керек деп есептейді. Оған олар 172 ауылды жатқызған. Бұдан басқа жаңалықтық жоба шеңберінде 2023-2026 жылдар аралығында талшықтық оптикалық байланыс желілері бойынша мемлекеттік жекешілік әріптестіктің екінші кезеңін іске қосу жоспарлануда. Онда Қазақтелеком акционер қоғамының республикалық және облыстық жолдар бойынша 110 ауылды оптикамен және оптика салымен қамтамасыз етуді жоспарлап отыр. Статистика бойынша облыстағы абоненттердің негізгі үлесі шенеуніктер атап өткендей Картел жауапкершілігі шектеулі серіктестік және Мобайл Телеком Сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестік операторларын тиесілі. Өткен жылы байланысты жақсарту үшін олар 28 жаңа базалық станция салды. Бұл тек биыл Картел 23 ауылда 26-сын орнатуға ниетті, ал Мобайл Телеком Сервис Қостанайда 14 жаңа станция салады. Қостанайда Нұрсұлтан Назарбаев қорының күндері өтті. Астана қаласынан келген делегация құрамында 25 адам болды. Сарапшылар 3 күн барысында робототехника, ауыл шаруашылығы, пиар-менеджмент, инклюзивті білім беру, IT саласы бойынша шеберлік сағаттарымен дәрістерді өткізді. Елордалық делегация мүшелері ел үміті бастамасының шеңберінде елбасы медалі, смарт ұстаз секілді жобалардың және де қабілет 1000 бала ұлттық олимпиадасы қатысушыларымен кездесіп, білім басқармасының өкілдеріне, мектеп басшыларына, дарынды балалар орталығы әдіскерлеріне арналған шеберлік сағаттарын ұйымдастырды. 799 азамат ол қордың лауреаттары атанды, стипендианттары. Оның ішінде Қостанайдың үлесі де өте үлкен, 70-ге жуық осы Қостанай университеттерінің, Қостанай жоғары оқу орындарының студенттері біздің лауреаттарымыз атанып, олар өздерінің ғылыми жұмыстарына қаржылық қолдау тапты. Бұның барлығы
өте жақсы бір көрініс деп ойлаймын. 2000 жылы құрылған қор негізгі үш бағыт бойынша жұмыс істейді. Олар талантты балаларды қолдау, инклюзиялық, яғни ерекше күтімге зәру балаларды медициналық қызметпен қамту. Сосын бітімгерлік бейбітшілік саласындағы идеяларды іске асыру. Бірақ бүгінде екі жобалар ең алдымен жастарға бағытталып отыр. Қостанай облысында бізде білім саласында 5 жоба жүзеге асырылып жатыр. Одан бөлек инклюзияны қолдау бағытында алла жаса осы жылдың соңына дейін сіздерде қамқорлық аутизм орталығы ашылады. Одан кейін барып қамқорлық ерте араласу орталығы ашылады сіздерде роддомның жанында. Бұның барлығы осы Қостанай қаласына жақын, яғни аудандардан аутизмге немесе белгілі дәрежеде ДЦП-мен ауыратын балаларды толықтай реабилитациялы алуына мүмкіндік береді. Жастар арасында жылда әлеуметтік идеялар жәрмеңкесі секілді дәстүрлі жобалардан бөлек көптеген шәкіртақы ұсынылады. Жыл сайын кемі 80 студентке осындай сый тағайындалады. Біз жастар тарапынан қоғамдық түйткілдерді шешуге негізделген жобаларды қолдауға әркез дайынбыз, дейді сарапшылар. Валерий Тощев, Айдын Шайкенов, Алау телеарнасы. Қостанайда зейнеткер 5-ші қабаттың терезесінен құлап мерт болды. Оқиға туралы куәгерлер хабарлады. Полиция болған жайтты оқиға бойынша сотқа дейінгі тергеуді бастады. Кеше Көби көшесінде 5-ші қабаттың терезесінен 85 жастағы зейнеткердің құлағаны туралы ақпарат тараған еді. Егде жастағы әйел алынған жарақаттан бірден қайтыс болды. Жедел тергеу тобы оқиға болған жағдайды анықтап жатыр. Қостанай облысының полицейлері аймақта құқықтық тәртіп операциясын өткізген бір күннің ішінде 12 қылмыс ашты. Оған ішкі істер органдарының маманнан астам қызметкерлері жұмылдырылды. Олар елді мекендердің көшелерін патрульдеуге ерекше назар аударды. Өңірдің полиция департаменті операцияның не үшін жүргізіліп жатқанын жайында толығырақ айта кетті. Келесі материалдан көріңіз. 26 сәуірден бастап облыс аумағында құқықтық тәртіп республикалық жедел профилактикалық іс-шарасы басталды. Мереке және үш демалыс күні қарсаңында барлық полиция бөлімшелерінің, оның ішінде бас департаменттің қызметкерлері жедел жағдайды қалыптастыру үшін қызмет өткерудің күшейтілген нұсқасына ауыстырылды. Құқықтық тәртіп сақшылары, әскери қызметшілер мен еріктілер елді мекендерді, әкімшілік учаскелер және саяжай массивтерін патрульдеуге көп көңіл бөледі. Қостанай полицейлері операцияның бірінші күні 12 қылмысты, ал екінші күні одан да көп қылмысты ашты. Екі күн ішінде құқықтық тәртіп жедел профилактикалық іс-шарасы барысында 25 қылмыс ашылды. Сондай-ақ Қостанай мен Рудный қалаларында және Федоров ауданында бұрын жасалған 6 қылмыс ашылды. Іздеуде жүрген 4 қылмыскер ұсталды. Тыйым салынған заттарды сақтағаны және алып жүрген үшін 7 адам ұсталды. Негізінен жасалған ұрлықтар ашылады. Операция 1000-нан астам полиция қызметкерлері тартылды. Патрульден басқа полицейлер тұрғын үй массивін аралап, жалға беретін пәтерлерді тексереді. Заңсыз айналымнан 600 граммнан астам есірткі заттар тәркіленеді. Құқықтық тәртіптің бірінші күні Қостанайда жалпы салмағы 350 грамм болатын өсімдік есірткі заты тәркіленген адам ұсталды. Кеше Рудный 25 грамм психотроптық зат тәркіленді. Бұрын полицейлер хабарлағанда 1 грамм синтетика бұл есірткінің бірнеше дозасы. Рудныйда олардың 50-ге жуығы тәркіленіп, тағы бір дистрибьютор ұсталды. Құқықтық тәртіп операциясының соңғы күні 28 сәуір. Ел президентінің арнайы жарлығымен 2020 жылы құрылған саяси қуғын сүргін құрбандарын толық ақтау жөніндегі мемлекеттік комиссияның жобалық кеңесі «Халық жады» атты 20 томдық жинақ шығару жоспарланып отыр. Қостанай өңірлік комиссиясының ғалымдары саяси қуғын сүргін құрбандары мен олардың ұрпақтарын естеліктерін топтастыру мақсатында әртүрлі санаттар бойынша естіген білгені бар тұрғындарды тарихтан ақпар беруге шақырады. Сонымен қатар естелігін толыққанды айта алатын, жадында көп оқиға сақ және құжаттық материалдары бар 1920-50 жылдарды туған аға буын өкілдерінің мәліметті бейнетаспаға түсіріледі. Естеліктер Астана қаласында баспадан шығарылатын «Халық жады» атты жинаққа енгізіледі. Ақпарат жеткізу мекенжайы Қостанай қаласы Ахмет Байтұрсынов көшесі 47 үй, өңірлік университеттің бас ғимараты. Лисаков қаласында биылдан бастап урожайная 1 және 2 бау-бақша қоғамдарына автобуспен бару 1 адамға 200 теңгеге дейін жоғарылады. Басты себеп жанар-жағармай бағасының өсуі. Осы аптаның басында Лисаков Октябрьский кенті бағыты бойынша жолаушылар тасымалдау бойынша қызмет көрсететін кәсіпорында жол жүргізуді арттыру қажеттілігін мәлімдеді. Тасымалдаушы мен әкімдік не туралы келіскендігі жайлы келесі материалдан көріңіз.
Лисаковтық тасымалдаушылар халық үшін өз тарифтерін көтеруге ниетті. Лисаков Транс автосеріктестігі басшысының орынбасары Сергей Бривагиннің айтуынша, жол жүрігін арттырудың себебі инфляция. Бағаның өсуіне байланысты оларға тасымалдау тиімді болмай отыр. Дизель отының құны 48%-ға көтерілді. Жазғы дизель отыны 198 теңге болды. Бүгін күн ол 295 теңгеге дейін өсті. Бөлшектер соңғы 2 жылда орташа есеппен 80%-ға өсті. Сондай қызметкерлердің жалақысын көтеру қажет. Лисаков Транс автокәсіпорында 10 адамнан астам жұмыс істейді. Бұл ауыс Сонда 2 адамнан шығатын 3 кондуктор және 4 жүргізуші, 2 медицина қызметкері, 4 диспетчер және слесарь. Сергей Бривагиннің айтуынша, жүргізушінің жалақысы 20 күн ішінде таңғы 6-дан кешкі 9-ға дейін 280 мың теңгені құрайды. Олар күніне 18 рейс жасайды. Егер тиісінше жақын арада біздің ұсынысымыз қарастырылмаса, онда біз бұл бағытта қызмет көрсете алмаймыз. Өзіңіз түсінесіз, сәйкесінше бізге маршрутты тоқтатуға тура келеді. Лисаков қаласы Октябрь кенті бағыты бойынша билет құнын тасымалдаушы 150 теңгеден 200 теңгеге дейін, қала бойынша 100 теңгенің орнына 130 теңгеге дейін көтеруді жоспарлап отыр. Өз кезегінде Лисаков ағымы жергілікті бюджеттен маршрутты субсидиялауға құжаттар тапсыруды ұсынды. Яғни соңғы жолаушыдан 150 теңге және бюджеттен 150 теңге, 150-100 теңге көремде әзірше анықтап алайық. Бұл мәселе әлі шешілмеген. Менің ұстанымым шыдамды болыңыз. Біз субсидия беретін боламыз. Маршрут осы күнге дейін белгіленсе, бұл уақыт күндер емес, апта және 2 аптадан кем емес. Бұл уақыт кезеңі 6 айға дейін созылуы мүмкін. Өзіңіз білесіз, сондықтан осындай уақыт кезеңінде біз осы бағдар бойынша қызмет көрсетуге дайын емеспіз. Біз тасымалдаушыдан осы мәселені талқылағанға дейін маусым дейін тарифті анықтауды сұраймыз. Әлеуметтік маңызы бар болғандықтан оның біз одан ұзақ жоғалт жұмыс істейтін боламыз. Өйткені бұл заңнамаға сәйкес жүргізілуі керек. Оның уақыты ол күзге дейін жетуі мүмкін. Біз тырысамыз әрине. Лисаковтен Октябрьский кентіне дейін жол жүру құнын арттыру туралы мәселе алдымен халықпен кездесуде талқыланады. Кейінірек түпкілікті шешім қабылданады. Ол туралы қосымша хабарланатын болады. Студенттік көктем 2023 фестивалі бүгін гала-концертпен аяқталды. Облысымыздың 6 жоғарғы білім ошағын қосқан көктемге фестиваль алғаш рет өткізілуде. 2 күннің ішінде спорттық және түрлі интеллектуалдық жарыстар өтіп, алғашқы күн би кешімен аяқталды. Ал бүгін өнер жарысы өтіп, сондай-ақ 2 күнді қорытынды шығарылды. Жүзден жүйрік атанғандар марапатталды. Қостанай облысының студенттері үшін биылғы көктем ерекше фестивальмен есте қалды. 2 күнге созылған фестиваль бүгін соңғы күні концертпен аяқталады. Кеше спорттық ойындар басталды, бүгін финалдық бәсеке, бұдан бөлек түрлі интеллектуалды ойындар да өтті. Ал концерттік шараға студенттер тыңғылықты дайындалған, жалпы бұл фестиваль жастар ресурсы орталығының әлеуметтік жобасы аясында өткізіліп жатыр. Кеше осы студенттік көктем 2023 фестивалін ашқан болатынбыз. Кеше көптеген шаралар сайыстар өткен болатын. Ол жаңағы фотокросс бойынша зияткерлік ойын, би жарыстары, КВН және жайдарман жарыстары өткен болатын орталық сахнада. Сол жаңағы сайыстарда мысалы КВН және жайдарман ойындар арасында Қостанай өңірлік университет бірінші орын жүлдегері болды. Және де би жарысынан Арқалық педагогикалық институт бірінші орын жаңағы жүлдегері болған болатын. 6 университетке өнер көрсету үшін 10 минуттан берілді. Студенттер бірлік жайында ән сырқап, достық татулықта барынша насихатта да қатысушылар ән мен жырдан би мен түрлі қойылымды өнерден құралаған еместігінде көрсете білді. Өте жақсы өтті, өте қалпында өтті. Үлкен рахмет ұйымдастырушылыға. Өйткені бүгінгі студенческая весна деген мереке бүкіл студенттер үшін өте үлкен мереке болады. Соған үлкен рахмет айтамыз. Және біз бүкіл Қостанай өнерлік университеті өте көп дайындалып, барлық ресурстарды қолданып, және жақсы мақсатқа жеттік деп ойлаймын мен. Бұл фестивальге 6 университеттен 200-ге жуық студент келіп қатынасты. Үздіктер сахналық өнер үшін, спорттық жарыс үшін алғыс хаттармен марапатталды. Сондай-ақ барлық университеттерге 500 мың теңгелік сыйақы тартылды. Алексей Краснов, Аслан Бехмет, Алау телеарнасы. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легосымен тәмәм. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.